кеңестік кезеңде геолог десе көз алдымызға балға мен жолдорба ұстаған мамандар елестейтін. Қазіргі геологтар заманға сай компьютерлік және ғарыштық технологиялармен жабдықталған кәсіби иесі. Нөмірі 2-ші мұнай-газ өндіру кәсіпшілігінде 118 жұмысшы еңбек етеді. Мақсатымыз ерінбей еңбек етіп, компаниямыздың дамуына, еліміздің өсіп өркендеуіне үлес қоса алатын білімді де білікті маман иесі болу. Адам денсаулығын емдейтін дәрігер болып, ұңғымаларды емдейтін геологтар дер едім. Мұнай мен газ өндіру ісі геологтар жұмысынан басталады. Геология бөлімі компанияның ең негізгі құрылымдарының бірі. Бұл бөлім компанияның бағыт-бағдарын анықтап, мұнай-газ барлау және іздеу жұмыстарын жүргізеді. Мұнай қорын толықтырып, кәсіби деңгейде әрекет ете білетін мамандар компанияның дамуына лайықты үлес қосып келеді. Геологияға деген құштарлықсыз ісін алға баспайды. Қызығушылық, іздену мен зерттеуге деген ұмтылыс осы мамандық иелерінің ең басты ұстанымы.